Германияда шетелден келген студенттер аптасына 20 сағат жұмысты елат. Айлық табысы да 700 евродан аспау тез. Одан асатын болса, мемлекетке салық төлеуіне тура келет. Берлинде білім алып жүрген қазақстандық студенттердің айтуынша, жұмыс берушілер жастарды жұмысқа қуана-қуан алады. Германияда оқып жүрген отандастарымыздың көбі сабағымен жұмысын қатар алып жүреді. Алдымен сатушы немесе даяшы болып нәпақа тапса, уақыт өте келе өз мамандығы бойынша жұмыс қарастыра бастайды. Әдетте жұмысты бос орындар жәрмеңкесі мен интернеттегі студенттерге арналған арнайы порталда табады. Бастапқыда шағын фирмаға орналасқандарға болашақта тұрақты жұмыс табу мүмкіндігі артады. Я учусь на экономиста, я нашла себе работу по профессии. Экономист мамандығы бойынша оқып жүріп, өзіме осы салада жұмыс таптым. Аптасына 16 сағат жұмыс істеймін. Сондықтан оқуыма да үлгеремін. Әрине, жергілікті студенттермен бәсекеге түскендіктен, әрі неміс тілі, ана тіліміз болмағандықтан қиындау болады. Дегенмен жұмыс берушілер шетелдің азаматтарына да жиі мүмкіндік беріп тұрады. Обычно ищут после первого года обучения, наверное. Әдетте жастар бір жыл оқып болғаннан кейін мамандық бойынша жұмыс іздей бастайды. Ал мен екінші курстан кейін кірістім. Мен үшін жұмыс табу оңай болды. Таныстарымның барлығы оқып жүріп, болашақ кәсібі бойынша шағын фирмаларда жұмыс істейді.